Армысыз қадірлі көрермен, Жетісу арнасының тікелей эфирінде бүгін арнайы хабары. Соңғы тәулікте елде 218 адамнан коронавирус инфекциясы анықталды. Оларды есепке алғанда індет жұқтырғандардың жалпы саны 7000-ға жуықтады. Оның 3649-ы бұл індеттен сауығып кетсе, өкінішке қарай 35 адам көз жұмды. Енді өзіміздің облысқа тоқталсақ, бүгін Алматы облысында 7 адам тіркелді. Науқастардың жағдайы індет ошағы туралы толық ақпаратты сала маманы айтсын деп студиямызға Алматы облыстық тауарлар мен көрсетілетін қызметтердің сапасы мен қауіпсіздігін бақылау департаменті басшысының орынбасары Саят Қауметбаев мырзаны шақырып отырмыз. Саят мырза, студиямызға қош келдіңіз. Бірден бүгін Жетісуда тіркелген 7 жағдайға тоқталсаңыз, қай өңірден қалай жұқтырған, қазір жағдайлары қалай? Бұл 7 жағдай осы Талдықорған қаласында тіркеліп отыр. Өйткені бірінші жағдай мынау полиция қызметкері жұқтырып әкелді Алматы өңірінен. Ол сол Алматы өңірінен жұқтырып келгесін, осы жерде кеңселері осы жерде болғандықтан онымен қарым-қатынаста болған адамдардың арасынан да шығып жатқан жағдай бар бүгін. Демек бұл жетеуі де полиция қызметкерлері ме? Ол жетеуінің төртеуі полиция қызметі де, қалған үшеуі исправительный система. Бірге, сол бірге, бір кеңседе отыратын адамдар. Бұған дейін бас санитар біздің студиямызға келіп сұхбат берген кезінде полиция қызметкерінің қайдан жұқтырғаны анықталып жатыр деген. Сіз Алматы қаласынан жұқтырып келді дейсіз. Бұл анық нақтыланған ба және қызметте жүріп жұқтырған ба? Қалай жұқтырған ол азамат? Бұл азамат қызметте жүріп жұқтырған, бірақ нақты кімнен екені белгісіз. Өйткені блокпост деген бекеттер бар. Сол жерде мыңдаған адамдар өтеді, солардың біреуден жұқтырған болу керек. Сол өңірден жұқтырып, осында келіп, осында анықталған. Бұл енді осыдан 13 күні тіркелді ғой алғашқы жағдай біздің осы Талдықорған қаласында. Қазір ол азаматтың жағдайы қалай? Қазір ол азаматтың жағдайы қанағаттанарлық. Өйткені жалпы біздің өңірде осы Қазақстанда 90%-дан астам адамдардың жеңіл түрмен ауру өтіп атқаны байқалады. Және де мынау белгісіз симптомсыз өтіп атқан аурулар көп. Тек қана лаборатория арқылы анықталып атыр. Бүгінгі тіркелген 7 адамның ішінде бір жасқа толмаған сәби де бар дегенді естідік. Бұл қаншалықты рас? Егер рас болса, сәбидің жай-күйі қалай? Жоқ, ондай ақпарат түспеген. Бір жасқа толмаған сәби бізде әлі тіркелмеген. Жақсы, енді мынау Талдықорғанда жаңағы коронавирус тіркелген алғашқы күні екі қабатты, екі және бір жеке тұрғын үй секторы карантинге жабылған болатын. Одан кейінгі инфекция ошақтарын атап өтсеңіз, қай-қай жерлер бүгінгі күнге дейін, дәл қазіргі уақытқа дейін карантин режиміне өтті? Талдықорған қаласында енді 9 жерде ошақтар бар. Карантин салынған, ол жерге шығуға, кіруге тыйым салынған сол үйлерде нақты адрестерді енді мен қазір есімде жоқ. Бірақ барлық тиісті іс-шаралар, дезинфекция, медициналық бақылау, одан кейін шығуға, тұрғындарға, сыртқа шығуға, сырттан кіруге тыйым салынған сондай шаралар қолданылған. Және барлық сол жердегі тұрғындар лаборатория арқылы тексерілген. Олар 14 күн оқшауланыда болады, 13-14 күні тағы да бір рет лаборатория арқылы тексеріледі. Қадірлі ағайын, біз тікелей эфирдеміз, сондықтан студия қонағына және осы Алматы облысы, Алматы өңірі бойынша қандай да бір мазалаған сұрақтарыңыз болса, міндетті түрде хабарласыңыздар, біз сіздерді байланысқа қосамыз. 40-01-09 байланыс нөміріміз, WhatsApp әлеуметтік желісіне де хат жолдасаңыздар болады. Эфир барысында міндетті түрде оқып сауалдарыңызды сала маманына жолдайтын, жеткізетін боламыз. Сондықтан хабарласыңыздар, хабар күтеміз. Енді мынау жаңағы карантинге жабылып жатқан мынау тұрғын үйлер, жеке тұрғын үйлер, олардың тамақтануы, керек жарақтары қалай жеткізіледі? Олардың әлеуметтік қызметкерлер арқылы жеткізіледі. Және медициналық бақылау жүргізіп жатқан медициналық қызметкерлер бар. Солар жәрдем береді. Және бірінші ретте өздері шығып
керекті нәрсесін магазинге дейін, аптекаға дейін барып, қайтып келуге рұқсат. Бір рет шығуларына рұқсат қой? Рұқсат, жаңағы қажетті нәрселерді алып, қайтып келуге. Бірақ балаларының ойнауы, ондайдың бар тыйым салынады. Қатаң. Иә, қатаң тыйым салынады. Мынау 13 мамырдан бері осы бір 7-8 күннің ішінде біздің жалпы мынау Талдықорған қаласы бойынша 16 адам болып кеттік. Бұны жалпы осы облыс орталығындағы инфекцияның таралу деңгейін сіздер қалай сараптап отырсыздар? Бұл төмен, орташа, әлде жоғары? Жалпы осы эпидемия саласында аурудың өршуі, аурудың өсімі 7%-дан төмен болса, онда былай осы карантиндік режимді сәл босаңсуға рұқсат. А одан жоғары болса, бұл күшейту керек карантиндік жағдайларды. Мынау елімізде 4-ші жағдай аяқталғанымен карантиндік режимдер сақталуда. Себебі 7%-дан төмен болса да әлі де аурудың таралып жатқаны байқалады. Мынау біздің арнайы бас дәрігердің қаулысымен осы карантин жалғастырылды. Сол қаулыға сәйкес барлық осы елді мекенде карантин режимі жүргізілу керек. Ол дегеніміз көшеде жүрген адамдар топталып көп жиын нелерге тыйым салынған жиындарға көшеге шыққан кезде адамдар тыныс органдарын қорғау керек, қолдарын жиі-жиі жуу керек, мекемелерде сауда орындарында санитайзер деген қол залалсыздандыратын құралдар болу керек, үйге келгенде қолдарын жиі жуу керек, мұқият жуу керек, осындай сақтық шаралар жұрттар қолдану керек. Саят мырза, енді дәл қазір біз пайыздық өлшеммен 3-3% болып тұрмыз. Сіз 7%-ға жеткен уақытта біз автоматты түрде жаңағы барлығын қатаңдатамыз, содан кейін карантиндік режимге қарай өтеміз дейтіңіз. Бұған дейін Қайрат Қажыманұлының айтуы бойынша жаңа облыстың бас санитары 18%-дан 2,5%-ға дейін түстік деген еді. Қазір біз 3-3 көтеріліп келе жатырмыз. Бұл алдағы уақытта өсім болып қауіптілігі тым жоғары емес пе? Содан кейін 7% дегенде сіздер қалай есептейсіздер? Ол алгоритм қайдан шығады? Мәселен, 6 адам, 7 адам тіркелген өңірлердің бәрі автоматты түрде карантиндік режимге өтеді. Ал бізде 16 адам. Сіздер осы жерде пайызды қалай өлшеп отырсыздар? Пайызды бүгінгі таңда мысалы үшін 230 адам ауру болса, тіркелген болса, бір күнде қанша? Бір күнде тіркелгеннің пайызы қанша? Соны күнде пайыздан шығарып, 7 күн. 7 күн дегеніміз... Бір аптаның ішінде? Бір апта. Бір аптаның ішінде, өйткені сол бір аптада негізі аурудың белгілері пайда болады. Инкубационный период, инкубациялық кезең 14 күн болса, соның жартысы. Сол осы кезеңді аламызда жаңағы күнбе-күн пайызын шығарып, бәрін қосып, 7-ге бөлген кезде пайыздық өсім болып шығады. Осылай есептеледі. Бұл жерде қаланың үлкендігі, кішілігі, адам санының тығыздылығына ештеңе қарамайсыздар ма? Ештеңе қаралмайды бұл жерде. Бұл жерде прирост өсімдік дейді, аурудың өсімдігі. Осылай есептеледі. Қайрат Қажыманұлы да айтқан еді, біз бір-екі адамға бола, онда шектеу режимін ешқандай жасамаймыз деп. Бірақ біз алдағы уақытта карантинге жабылуымыз, карантин режиміне өтуіміз мүмкін бе? Егер жаңағыда 7%-дан жоғары болып кетсе, енді оның беті аулық, егер содан өршіп, арғарта өсіп байқалса, онда карантиндік режимді күшейтуге мәжбір боламыз. Мәселен, дәл осы инфекция тіркелген өзге елдер, іргеміздегі Қытай мемлекеті, Европа мемлекеттері, ол жерде жаңағы кейбір елдерде екінші толқын басталды деп даурығып жатты. Ухан қаласында сондай-ақ жаңағы 116 адамнан басталып, осы COVID-19 тіркеліп, олар да бір дүрлігіп қалды. Өткен аптада Қазақстанда коронавирус жұқтыру қарқыны 15%-ға көбейіп кетті деп, бүгін бас санитар еліміздің Айжан Есмағамбетова айтты. Тіпті талап сақталмаса, қатаң
карантин режимине кайта оралуумузда бек мүмкүн деп айтып калды. Талдыкорганга катаң күчөйтүлгөн режимге өтпөй отурганыбыз бас дарыгердин каулусуна кире кар эмеспи? Мынау биздин осы Алматы облусунун каулусу кабылданган, ул жерде барлык тийисти режимдер атап өтүлгөн, эгер халык мыкыят окуган болсо. Эгер сону, сонун өзүн халыктар азыр мынау төтөнчө жагдай битти деп бары босаңсып кеткен байкалат. Осы нерсе дурус эмес. Мынау каулуга сәйкес карантин режими сакталуу керек. Мына көчөдө жаңагы мекемелерге барганда тийисти куралдар колдонуу керек. Мына бетперде, кол жуу, санитаризер, одан кийин дистанция, арагашыктык сактоо, 2 метрден жакын тыгыз турууга болмойт адамдарга. Өйткөнү бул вирус 1,5-2 метрге дейин жоға берет. Я, оның бәрін осы елімізде індеттің алғашқысы келіп тарағаннан бастап, бүкіл жаңағы мемлекет бойынша түсіндіріп жатыр. Ол бақ беттерінде де, телеарналардың да барлығында айтылып жатыр. Бірақ соны қадағалап жатқан біреу бар ма? Бұл сіздердің құзыреттіліктеріңізде ма мәселен? Бұл мәселе... Айтамызда қоямыз сияқты біз бір жағынан. Бұл мәселе мынау әр әкімдікте, қалалық әкім, аудандық әкімдерде мониторинг жасайтын топтар құрылған. Олар жұмыс істеп жатыр. Олар күнделікті аралап, мекемелерді аралап ескертіп, тиісті шара қолданады. Және әкімшілік шараға дейін қазір қолданылады. Сондықтан бүгінгі осы передачаны осы пайдалана отырып, халыққа айтқым келеді, босаңсуға болмайды. Бұл шараны әлі де ауру өршіп кетуі мүмкін, егер бос жіберсек. Сондықтан әлі де қорғану шараларын сақтап, дистанция, арақашықтық сақтап, мекемелерде қатаң режим қолдану керек. Әлі де қолдану керек, әлі жіберуге болмайды, бос кетуге болмайды. Мынау таусылды екен деп, төртінші жағдай таусылды екен деп, бәрі маскіні шешіп тастап жүруге болмайды. Арқаны кеңге салуға әлі ертерек дейсіз ғой? Ертерек. Иә, бұл маусымда ауруға да айналуы мүмкін деген сынды әңгімелерде шығып жатыр. Қайрат Қажыманұлы 10-шы қаулысын жариялаған уақытта жеке моншалардың ашылатындығын және азық түлік емес сауда орындарының ашылатынын 2000 шаршы метрге дейінгі аумақтағы олардың барлығы ашылатынын айтты. Және келесі 11-ші қаулыда оларды қайтадан жабылады деді. Бұл Талдықорған қаласында бұл қаулының ешқандай жаңағы қатысы жоқ. Бұл облыс бойынша айтылды деді. Осы жерде халық бір нәрсені түсінбей қалған сияқты. Бұл ашылды ма, жабылды ма? Нақты қазір қай жерлер ашық, қай жерлер жабық? 11-ші қаулы, соңғы қаулы бойынша қандай қатаңдық болмаса жеңілдік енгізілді қаулыға? Қазір бізге хабарласқан көрерменіміз бар екен, байланысқа қосып алайық, содан кейін жауап берерсіз. Қайырлы кеш көрермен, сізді тыңдап тұрмыз. Көрермен, сіз байланыстасыз. Өкінішке қарай байланыс үзіліп кеткен сынды, қадірлі көрермен, хабарласыңыздар. Біз міндетті түрде сіздердің сауалдарыңызды студия қонағына жеткізетін боламыз. Хат жазыңыздар, хабарласыңыздар. Иә, сонымен 11-ші қаулы бойынша қандай жеңілдік болмаса қандай қатаңдығы енгізілді бұл қаулыға? Қай жерлер ашық, қай жерлер жабық? 11-ші қаулыға байланысты мынау өндіріс мекемелерге рұқсат етілген автомойка, жаңағы авто жөндеу орындары және мынау халыққа қызмет көрсететін орындарға шаштараз, жаңағы басқа қызмет көрсету орындары, одан кейін сауда орындарына рұқсат етілген 500 шаршы квадратқа дейін. Олар жұмысын жалғастыруға болады. Бірақ азық түлік емес дүкен, сауда орындарының бәрі қазір жабық қой. Оларға да рұқсат берілген. 500 шаршы метрге дейін. Иә, берілген. А басқалары рұқсат етілмеген, өйткені халық көп топталатын жер болып саналады да, ол жерде
жаңа аурудың тарау деңгейі жоғары. Сондықтан оларға әзірше рұқсат жоқ. Қоғамдық моншалар жаңаға мынау ауданда Талдықорғанда емес, өңірлерде, басқа өңірлерде қазір ашық па? Жоқ, қоғамдық моншаларға рұқсат жоқ. Облыс бойынша. Облыс бойынша. Жеке моншаларға. Жеке моншаларға рұқсат бар. Қанша адамға дейін болу қабылдау керек? Ол жерде енді 3 адамға дейін, 5 адамға дейін. Дәл қазіргі уақытта, мәселен, мынау бұл шыққан қаулының Талдықорған қаласына қатысы жоқ деп айтты ғой. Демек, қалаға сол қалалық санитар жеке қаулы шығарады. Ол облыстық сіздермен ақылдасу арқылы бір шешімге келіп шығара ма, жоқ бөлек бір топпен жұмыс жасайды ма? Ол енді мынау қалалық штаб арқылы шешілген мәселе. Өйткені бар жерде бірдей емес. Талдықорған қаласы кішкене жаңағы ірі-ірі сауда орындары бар. Сондықтан штаб арқылы бұл шешілген мәселе. Бұл қала бойынша, мәселен, сіз жауап бере аласыз ба? Талдықорғанға өзге өңірлерден іс сапармен келетіндердің анализ қорытындысы шыққанша оқшауланатынын жазған. Іс сапармен келген азаматтардың жан-жақтан бұл қайда оқшауланады, қалай оқшауланады, тестті қайдан тапсырады, кім алады, кім қадағалайды, осы жөнінде айта кетсеңіз. Бұл басқа жақтан іс сапармен келген адам сол тоқтаған жерінде не жаңағы гостиницада или болмаса жаңағы пәтер жалдаған болса, сол жерде оқшаулану, самоизоляция, өзі оқшаулану керек. Қаулық бойынша екі тәулікке дейін. Сол екі тәуліктің ішінде оған анализдің результаты шығады. Ол анализді соларды есепке алған медицина қызметкерлері қамтамасыз етеді, алуды. Және лабораторияға тапсырады. Лаборатория мынау біздің Алматы қалада, осы Талдықорған қаласында лаборатория екі жерде жұмыс істеп жатыр. Олар екі тәуліктің ішінде қорытындысын шығарып береді. Мәселен, Саят мырза, мен бір ауданның әкімшілік қызметкерімін, бір күнге сапарға келе жатырмын, Талдықорған қаласына келдім. Маған енді не істеу керек? Қай жақтан келе жатырсыз? Егер мына облыстың ішіндегі болса, қажет емес. Қандай шет басқа облыстан келе жатқан адам болса, оңтүстіктен, батыстан деген сынды. Олар жаңағыдай іс сапарға шығарда білу керек. Егер бір күнге келе жатқан болса, сол жақтан дайын өтіп келу керек. Дайын өтіп келмесе, осы жерде оқшауланады. Екі тәулікке дейін. Тест нәтижесі екі күнде белгілі бола ма? Иә, екі күнге дейін. Мүмкін бір күнде дайын болады. Негізі анау тесттің енді өзінің несіне байланысты, загрузкасы. Ол жерде бір загрузка жасағасын, келесі анализ алынған жасала бермейді анау біткенше. Енді мынау жаңағы ұшақпен әуе қатынасы арқылы жаңағы жолаушылар, жүретін жолаушылар бұған дейін жаңағы мынау Нұрсұлтан, Алматы қаласынан ұшатындар, я болмаса Нұрсұлтаннан Талдықорғанға келетін жолаушылардың барлығы бұған дейін анкета толтырып тест тапсыратын еді. Қазір оны алып тастады. Сол жерде жаңағы тепловизормен ыстығын, дене қызуын тексереді, содан кейін жаңағы үйлеріне жібереді деген сынды. Мәселен, бізде ауданаралық блокпостарды, санитарлық бекеттерді тіпті алып тастадық деген күннің өзінде облыстық шекарамызда қазір блокпостарымыз жұмыс істеп жатыр. Жұмыс істеп жатыр. Ешкімді кіргізбейді, шығармайды, арнайы рұқсаты болмаса. Бірақ біз Талдықорған қаласынан Үшарал қаласына, Алакөл ауданына ұшағымызды ұшырып қойдық. Талдықорған қаласынан Нұрсұлтан қаласына ұшақты ұшырып қойдық. Бұл жерде біздің блок бекетіміздің мәнісі жоғалған жоқ па? Егер аспан арқылы біз ауру тасып жүре беретіндей болсақ. Жоқ, мынау әуе жол арқылы тәртібі бөлек. Жермен, автокөлікпен жүрген жердің тәртібі бөлек. Саятымыз, осы жерде сөзіңізді бөле тұрайын, бізге хабарласқан көрермен бар екен, содан кейін жалғастырамыз. Қайырлы кеш көрермен. Саламатсыз ба? Сәлеметсіз. Мен жақында осы 1-ші июньде ме, 2-ші июньде ме, мына Сарқанд қаласынан Кекілдегі үйімізге көшейік деп едік. Иә. Тыңдап тұрмыз, теледидарыңыздың дауысын басып қойыңыз көрермен, өтініш. Айта беріңіз. Иә. Бізге қандай рұқсат? Рахмет, көрерменнің енді жалпы сұрап тұрғаны
көші-қон мәселесі Талдықорған қаласынан Сарқан ауданына қарай мен 1-ші маусым күні көшуім керек. Не істеймін деген ғой. Бізде жаңа өздеріңіз айтқандай аудан араларында бекеттер, блок бекеттер алынған. Ешқандай шектеу жоқ. Шектеу қойылған, тек қана эпидемиялық жағдай қолайсыз аудандарда. Ол Талғар ауданы, Кеген ауданы, және Панфилов ауданы. Енді міне бүгінгі таңда Талдықорған қаласы болып тұр. Осыларға бекет қойылады, олардан шығып, кіріп шығуға тыйым салынады. Сондықтан егер көшетін болса, Сарқан ауданы енді қолайлы, аурудың деңгейі ол жерде жоқ, сондықтан көшіп қонуға болады. Талдықорған қаласынан болса ше бұл азамат? Талдықорған қаласынан да болады. Ол жерге барғасын жаңағыдай карантиндік тәртіп сақталу керек. Екі тәулікке жатқызылады. Бүкіл семья мүшесі лабораторияға тексеруден өтеді. Одан кейін ары қарата 14 күн бақылауда болады. Саят мырза, жаңағы әуе жолы арқылы қатынап жатқан жолаушыларымызға қатысты айтыңызшы. Әуе жол арқылы қатынап жатқан осы мәселенің бәрі не үшін істеліп жатыр? Бұны жұқпа, осы жұқпа жан жаққа тарап кетпеу керек. Ауру адам басқа жаққа бармау керек. Сол үшін әуе жолымен барған адам ұшақтың ішінде өзінің тәртібі бар, қалай сақтану керек. Одан кейін барғасын сол жерде лаборатория арқылы тексеріледі. Жалпы облыс аумағында осы коронавирустың жаңағы індеттің бар жоғын анықтайтын қанша зертхана бар бізде? Бізде 6 зертхана бар. 6 зертхана. Соның 4-і стационарный, 2-і жылжымалы. Бізге хабарласқан тағы бір көрерменіміз бар екен, байланысқа алайық. Қайырлы кеш көрермен. Алло, саламатсыз ба? Сәлеметсіз. Қаскелең қаласы дамазалап жатырмыз. Тыңдап тұрмыз. Бізде Қаскелең қаласында ауыл, қала шеттерінде барлық постар алынып, ал бастапқы центральный көшесінде тастар әлі тұр. Соның кесірінен бір қуыс көшеге бүткіл Қаскелең қаласын машиналарын жіберіп, кептеліп жасалып жатыр. Сонда логикасын түсінбедік. Неге центральный көшесін ғана жабық, қалған көшелері ашылған? Ол қалай түсінуге болады? Иә, көрермен сауал түсінікті шығар. Түсінікті. Қаскелең қаласы. Енді бұл халық негізі түсіну керек. Бұл әшейін жай қойылып жатқан блок бекеттер емес. Бұл халықтың арасында осы індет тарап кетпеу үшін жасалып жатқан нәрсе. Енді барлық тесіктерді жабуға, блок бекетпен жабуға мүмкін емес. Негізгі жолдарға қойылған, сол жерден адамдар халық өту керек. Тек қана рұқсаты бар адамдар, оның тізімі, кімдерге рұқсат, кімдерге рұқсат емес, оны сол Алматы қаласының және облыстың штабы шешіп, бекітіп қойған. Бет алды кіре беруге Алматы қаласында. Үйткен Алматы қаласында бұл ауру өршіп тұр қазір. Жақсы, WhatsApp желісіне де келген сұрақ бар екен. Ассалаумағалейкім. Ұзынағаш жаққа баруға болама, қалаға кірмей сыртқа айналма жолмен Сарқан ауданынан хабарласып отырмын. Рұқсат қағазы маған керек пе дейді? Айналма жолмен өтуге болады, рұқсат қағазы қажет емес. Сәлеметсіздерме, Шаған базары қашан ашылады деп жатыр? Шаған базары енді мынау біз жоспарлап қойғанымыз бойынша 25-ші осы мамырда деп ойлап отырмыз, бірақ әлі де эпидемиялық жағдайға қараймыз. Оны осы жағдай белгісіз қалай ары қарата кететіні. Саят мырза, біз тікелей эфирдеміз, уақытымыз шектеулі. Сізбен бізді тамашалап отырған барша көрермендерімізге айтарыңыз болса, мархабат, қысқа нұсқа. Енді жаңағы айтып кеткенде, мынау төтенше жағдай біткенімен карантиндік жағдай әлі де сақталуда. Сондықтан халыққа айтарым, сіздер босаңсымай осындай сақтық шараларды қолданып жүрулеріңізді сұраймын. Көпшілік жерге шықпауды, көшеге шыққанда үш адамнан артық шық топталып жиын алмауды, одан кейін жиын тойларға тыйым салынған, сондайларды қоя тұрсаңыздар, соны сұраймын.
Одан кейін мына қазіргі соңғы кезде енді өлім жітім болады ғой. Сол жерлерде де сақтық шараларды сақтауды сұраймыз. Өйткені мына Кеген ауданында осындай бір жиында болған адамдар ауру қазір келіп жатыр. Жаңаға Қаскелең қаласына қатысты хабарласқан көрерменіміз жауабына қанағаттанбаған жөнінде тағы бір жөн осы анық қанығын білсем деп хабарласқан екен, байланысқа қосайын. Тыңдап тұрмыз. Кешіріңіз, мен айтуым бойынша Қаскелең қаласында центральный Абылайхан көшесінің бір бөлігін ғана жапты. Барлық бөлігіміз бір ғана бөлігін жапты да, автостанциядан центрге дейін. Қалғандары бәрі ашық. Көрермен, ол жерден көліктерді өткізіп жатыр ма? Жоқ, толық жабылған ба? Толық жабылған. Бір көшесін ғана жапты. Қалған бәрі көшелер ашық. Бірақ сол бір көше жапқандықтан бүткіл Қаскелең пробка болып жатыр. Ол жерде нақты қандай нысан бар? Жаңағы шатырлары тігіліп тұр ма? Жоқ, тек қана блок қана тұр ма? Тек қана тастар тұр. Жақсы. Рахмет көрермен. Иә. Бұл жаңағы постардан, бекеттерден қалып қойған бір блоктар емес пе? Енді оны анықтау, Қаскелең қаласы Абылайхан көшесі. Негізі мына блок бекеттер тек қана Алматыдан кіре беріс, шыға беріс сол жерде ғана болу керек. Басқа анау Қаскелең қаласының ішінде болмау керек. Оны не үшін қойылғанын енді анықтаймыз. Мүмкін сол жерде аурудың ошағы бар шығар. Сол үшін қою мүмкін. Саят мырза, енді ертеңге қалдырмай ескерерсіз бұл мәселені де деген оймен біз көрермендерімізбен қоштасайық. Сізге рахмет. Алтын уақытыңызды бөліп студиямызға келіп сұхбат беріп, сауалымызға жауап бергеніңіз үшін жұмыла көтерген жүк жеңіл, жақсы жаңалықпен ғана жүздесейік. Рахмет. Сау болыңыз. Қадірлі ағайын, мен сіздермен ертеңгіге дейін қоштасамын. Аман болыңыздар, үйден шықпаңыздар, өзіңізді де өзгені де сақтаңыз.